тыңдаушы ардақ жанкерлер кештің басты жекке-жегіне де келіп жеттік. Қарсы алдарыңызда Сархан Валили есімді әзербайжандық жауынгер 25 жаста кәсіпқой деңгейде сонда азамат біршама биттерді бағындырған Кавказ жолбарысы, я Кавказ барысы деген аттың лағап аттың иесі. Ең алғаш Сархан Валили өзінің кәсіпқой жолын 2018 жылы бастаған екен. IFC Global сериясында бірінші жекпе-жегін жеңіспен бастаған. Кейін осы Эльмиддин Жафаровтан дәл осы лига аясында ұтылған, Қатарынан 4 айқаста жеңіске жетіп, одан кейін алма кезек жеңіс пен жеңілістің Қатар дәмін татып келе жатқан жай бар. Соңғы айқасында 2023 жылдың жаз айында Исмаил ханға қарсы жекпе-жекте бірінші раундта тізе бүккен. Енді бүгін осы олқылықтың орнын толтырам деп ақтөбелік жауынгер Жәнібек тыныштыққа қарсы шықпақ жай бар. Енді міне бұл кештің басты айқасының басты кейіпкерінің бірі Жәнібек тыныштық. Опа, Жәнібек тыныштық әуесқой деңгейде ММА суперкубгының жеңімпазы. Осы әлем чемпионаты дейміз бұл енді 2021 жылы және 22 жылдары Қатарынан 2 жыл қарсыластарына дес бермей әуесқой деңгейде 2 дүркін осы жаһандық серияның басты жұлдыздарының біріне айналған. Бүгін міне өзінің азулы қарсыласына қарсы қаншалықты жекпе-жек көрсете алады екен, ол өте маңызды. Жәнібек тыныштық жекпе-жек бойынша Қазақстанның 4 дүркін чемпионы, әлем чемпионаты ММА сериясының күміс жүлдегері, Европа чемпионы, яғни сондай еркін күш командасының өкілі, азулы жауынгер, болашағынан зор үміт күттіретін Қазақстанның ММА өкілдерінің бірі. Сонымен қандар мен мырзалар, кештің басты жекпе-жегі 3 раундтық аса жеңіл салмақта өтеді. Біз бұл жекпе-жекті бастауға дайынбыз. Ал сіздер, ағайын, дайынсыздар ма? Ladies and gentlemen, the main fight of the evening is in a bantamweight division. Introducing, fighting out of the blue corner, his professional record 7 wins, 6 losses, stands 170 centimeters tall. He weighs 61 kilograms, fighting out of Lakhbatan, Azerbaijan. Поприветствуйте, Сархан Валили! Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышы. His opponent fighting out of the red corner. His professional record 2 wins, stands 170 centimeters tall. His weight 61 kilograms. Fighting out of Ақтөбе, Қазақстан. Қарсы алыңыздар, Жәнібек тыныштық! Рефери Манап Кабдиев. Орта. Мені мұқият тыңдаймыз, ережені білесіңдер, ережені бұзбаймыз. Қолымасамыз, сәттілік.
Мінекештің басты айқасына да келіп жеттік. Жәрбектің және Сархан Валили, әзірбайжандық пайтер және жергілікті Сархан Валили, тәжірибелі жауынгер екендігін бірде байқатты. Осылай қарсыластың мойнын ала, ерекше бір сабмишн әдісін орындап көріп, соған ниетті болады Сархан Валили, бірақ Жәнібек тыныштық барлығын бақылауында қазір ұстап отыр. Асығыстық жоқ, бұл енді кештің басты айқасы. Жауынгерлерге асығып та қажет емес. Міне шынтақпен әлсін-әлсін ақтөбелік жауынгер алғау соққыларын нысанаға дәл бағыттап көреді. Валили әзірге күшіттің құрған алуға қабілетті. Шынтақпен де қарсыласының төбесінен төндіре бір соққысын бақыттап көрді. Жәнібек тыныштық кесінше қарсыласты өз ырқына қарай емін еркін бағындырып көздейді. Жатсы соққыларын астына алды. Міне аяқпен де қауіпті соққының бірін өткізді Валили, бірақ шығын шаққанын көрмейтін сияқты. Қазір енді нағыз бір классикалық төбелес әдісін паш етуде Жәнібек тыныштық. Көбінесе аяқпен бағытталған соққылар. Осы бір соққылардың біреуіне орнатын болса, Валилидің қорғанысы сыр беріп, басына қара бұлт үйірілетін түсінікті, оны жақсы біледі де. Физикалық тұрғыда Жәнібектің мығым екендігін байқаймыз қарсыласына қарағанда. Сондықтан да асып-сасып жатқан жоқ енді. Валилидің кеудесіне қандай қол қойған Жәнібек қазір жауапсыз. Ауыр-ауыр соққыларын қарша боратуда. 2 минуттан уақыт бар, астам раундтың аяқталуына және жекпе-жек осымен бітті. Жәнібек тыныштықтың кәсіпқой деңгейдегі үшінші жекпе-жегі, үшінші жеңісі. Құттықтаймыз. Жәнібектің кәсіпқой деңгейдегі біраз бейттерді бағындырған айтты. Мен қатар Лайза 28 турнирінде өнер көрсеткен болатын Жәнібек тыныштық бұл турнирде Жұмғалбек Жүсіпхан ол есімді қырғызстандық жауынгерді ұпай санымен ұтқан болатын. Енді міне кезекті үшінші жекпе-жегі, үшінші жеңісі. Өзіне сенімді. Енді Сархан Валили азулы қарсылас, адуынды қарсылас. Демек осы 61 келіде жаңа бір есім пайда болды Найза лигасында. Әрі қауіпті есім өз қарсыластары үшін бұл дивизиондағы. Құттықтаймыз. Dear ladies and gentlemen, referee Manap Kapdiev, hold is in 2 minutes 48 seconds of the round number 1. Winner by TKO, fighter of the red corner, Жәнібек тыныштық! Ардақ жанкүйерлер, осылайша бүгінгі кештің басты айқасы Жәнібек тыныштық пен Сархан Валили арасында өткен жекпе-жек. Жеңімпазды құттықтаймыз. Сіздерге комментаторлық қызмет көрсеткен мен Сеп Тоя.
Айдан бұл Майза 65 Ақтау қаласының турнир өткен турнир. Тамаша тартысты жекпе-жектерімен сіздердің жадыңызда ұзаққа сақталады деген сенімдеміз. Құттықтаймыз.